2022 жылдың қаңтар айында Сайрам тұрғын алабында 300 орындық білім нысаны пайдалануға берілді. Нөмір 78-ші мектепке 600 орындық қосымша құрылыс жұмыстары басталып, жыл соңына дейін тапсыру жоспарлануда. Нәтижесінде Қаратау ауданында 3 ауысымдық оқыту мәселесі кезең-кезеңмен өз шешімін табатын болады. Бұл туралы аудан әкімі Рахымберді Мүлкеманов брифингте мәлімдеді. Қаратау ауданында сапалы электр жарығымен қамтылған елді мекендер саны 21, ал 2022 жылы 6 елді мекенде. Тұран, Қайнарбұлақ, Асар 2 және Достық, Тастай, Нұрташ шағын аудандарында сапалы электр жарығымен қамтамасыз ету мақсатында құрылыс жұмыстары жүргізілуде. Аталған жұмыстар жыл соңына дейін аяқталып, сапалы электр жарығымен қамту көрсеткіші 97% құрайды дейді. Шымкент қаласы Қаратау ауданының әкімі Рахымберді Мүлкеманов. Енді ең қажетті біздің елді мекендерге электр, ауызсу, табиғи газ қамтамасыз ету. Соның биыл жылы 5 елді мекенде электр жүйесін тарту жұмыстары атқарылып жатыр. Ол Қайнарбұлақ, Тассай, Тұрғын алабы, Асар 2, Тұран шағын ауданы и Достық. Бүгінгі таңда осы 5 елді мекенде атқарған жұмыстың пайызы 65% құрап отыр. Ендігі жылы осы құрылыстардың бәрі аяқталып пайдалануға берілетін болады. Аудан аумағында жалпы ұзындығы 1110 шақырымды құрайтын 1272 көше бар. 2021 жылы аудан аумағындағы 28,16 шақырымды құрайтын 61 көшеге асфальт төсеу жұмыстары жүргізілді. Ағымдағы жылы 83,16 шақырымды құрайтын 89 көшеге асфальт төсеу жұмыстары жүргізіледі. Қазіргі таңда 36 нысанда жұмыстар толық аяқталса, 32 нысанда құрылыс жұмыстары атқарылуда. Жалпы 2022-2025 жылдар аралығында 441,12 шақырымды құрайтын 466 көшеге асфальт төсеу жұмыстары жүргізілетін болады. Биылғы жылы 89 көше асфальттану керек. Бүгінгі таңда Алтайда 36 көшесі асфальттанды. 32 көше нысандарына қазір құрылыстары жүріп жатыр. 36%-ден ашты өрі жұмыс көлемдері. 23 нысан бойынша қазір конкурс жаттамасын өткізіп, конкурстар анықталып жатыр. Мердемер мекемесі анықталып жатыр бойынша. Айта кетейік, биыл Қаратау ауданына 40 миллиард теңгені құрайтын инвестиция тарту тапсырылған. Аудан аумағында құрылыстарға мониторинг жүргізіліп, 30 жылы құрылыс аяқталатын 126 жобаға анықталды. Қазіргі таңда аудан бойынша жеке кәсіпкерлер есебінен салынып жатқан 15 жоба аяқталып, аталған көрсеткіш 45% орындалды. Наскен Скандар, Рулан Рүстемов, Асылбек Мансұрхан, жаңалықтар.